Құтқарылған қос балықшы да Көкшетау қаласының тұрғындары болып шықты. Бірі 69-да болса, енді бірі 66 жаста. Ауа райына қарамай қызық қуып балық аулаймын деген балықшылар үйлеріне қайтар жол таппай сандалады. Құтқарушылардың көмегіне жүгінген оларға тиісті көмек көрсетілді. Айта кету керек, бүгінде өңірде көл бетін бақылайтын 60 құтқарушы және 13 техника бар. Кеше 12 қаңтар күні сағат 3 кезінде Бурабай аудандық жедел құтқару жасағына Нива көлігін тізгіндеген қос балықша жол таба алмай жүр деген қоңырау түсті. Оқиға орнына аттанған құтқарушылар екі балықшыны тауып, Ақылбай ауылындағы туыстарының үйіне жеткізді. Ал көліктерді де қауіпсіз жерге апардық. Біз осындай боранды күндері мониторингтік жұмыстарды үдете түсеміз. Әсіресе Қопа көлі, Зеренді, Үлкен Шабақты көлдері басты назарға алынған. На автомашине балотоход, вездеход, проходимость.